Пенальтидің салдарынан қайтыс болып кету, бұл мүмкін емес болып көрінеді. Дегенмен футболда мұндай да нәрсе болады екен. Бүгін нағыз футбол арнасы сіздердің назарларыңызға 11 метрлік айып добын орындау сәтінде ауыр жарақат алып қалған футболшылар топтамасын назарларыңызға ұсынбақ. Арнаға жазылып, видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Ал біз бастаймыз. You're a superhero. 2019 жылдың шілде айында Аргентинаның әуесқой лигасының ойындары кезінде 17 жастағы қақпашы Рамон Исмаэль Коронель қайтыс болды. Бұл қайғылы жағдай жас қақпашының пенальти соққысын қайтарғаннан кейін орын алды. Командалар арасындағы ойын тең нәтижемен аяқталып, пенальти сериясы арқылы жеңімпаз анықталуы тиіс болған еді. Ең соңғы соққыны Коронель атты қақпашы кеудесімен қайтарып, командаластары оны пенальтиді қайтарғаны және жеңіспен құттықтауға оған қарай жүгіріп келе жатқан сәтте ол жерге күтпеген жерден құлап түседі. Жедел жәрдем стадионда болмағандықтан жанкүйерлердің бірі оны өз көлігімен ауруханаға жеткізбек болады. Алайда өкінішке орай ауруханаға барар жолда жас футболшының жүрегі тоқтап қалып, оны құтқару мүмкін болмады. Осыған ұқсас жағдай 2009 жылы да орын алды. 19 жастағы перспективті румындық қақпашы Александр Ятан пенальти қайтарамын деп көз жұмған болатын. Екі команда жаттығулық ойын жүргізіп жатқан кезде Ятан қорғаған қақпаға пенальти белгіленді. Қақпашы пенальтиді қайтаралып, бірақ доп оның кеудесіне ауыр соққымен қатты тиеді. Қақпашы қатты ауырсынуды сезініп, оған тыныс алу қиынға соғып кетеді. Алайда ол ойынды әрі қарай жалғастырып кете алып, тіпті бірнеше сейвтер жасап үлгерді. Дегенмен бірнеше минуттар өте ол жерге құлап түседі. Дәрігерлер бірден оған көмек көрсетуге кіріскенімен, бірақ өкінішке орай оның өмірін сақтап қалуға олар үлгермей қалды. Видеоның демеушісі 1xBet компаниясы, жоғары коэффициенттер және жылдам төлемдер. Мына промокод арқылы бонустар беріледі. Сілтемесі төмендегі бекітілген комментарийде. Ал енді әрі қарай біз пенальти орындау кезінде жарақат алып қалған футболшылар жайында айтатын боламыз. 2019 жылдың наурыз айында Португалияның Порту және Брага командалары кездесіп тартысты ойын орын алған болатын. Алаң қожайындары, яғни Брага командасы 2-1 есебімен алда болып, олардың қақпасына пенальти белгіленді. Пенальтиді орындаған бразилиялық қорғаушы Алекс Телес гол соғып көзге түсті. Дегенмен ол пенальтиді орындау кезінде ауыр жарақат алып қалды. Орын алған оқиғадан соң оның орнына басқа ойыншы алаңға шығады. Ойын 2-3 есебімен жарақат алған футболшының командасының жеңісімен аяқталды. Уругвайлық жұлдызды шабуылшы Эдинсон Кавани де бірде дәл осылай пенальти орындау кезінде жарақат алған болатын. Ол кезде ПСЖ ойыншысы болған Кавани Франция чемпионаты аясындағы Бордомен болған ойында ойынның 42-ші минутында ол айып добын орындап гол соққан еді. Алайда ол пенальтиді тебу кезінде санынан жарақат алып қалып, ойынды әрі қарай жалғастыра алмады. Бұл жарақат футболшыны Чемпиондар лигасының 8-1 финалдық кезең аясындағы Манчестер Юнайтедпен болған алғашқы кездесуге қатысу мүмкіндігінен айырды. Кавани тек жауапты екінші ойынға қатыса алды. Алайда оның командасы келесі кезеңге өте алмай қалып, Чемпиондар лигасымен қоштасты. Пенальти тебуден кейін футболшыға тіпті операция жасатылуға тура келгенде жағдай болған. Венгрия құрамасының жартылай қорғаушысы Сабольч Хусти осындай оқыс жағдайға тап болды. 2013 жылы Ганновер 96 және Гамбург командалары арасындағы өткен кездесудің есебін дәл осы ойыншы пенальти арқылы гол соғып ашқан еді. Және бұл футболшының дәл осы ойындағы ең соңғы жасаған әрекеті болып қалды. Пенальтиді орындау кезінде ауыр жарақат алып қалған футболшы бірден алаңнан кетеді. Ал содан соң бірнеше күндерден кейін бұлшық еттері үзіліп кеткен футболшыға ота жасалынды. Жарақаттанып қалған футболшының командасы болса сол ойында 5-1 есебімен жеңіске жетті. Ең жаман ауыр тиетін кездердің бірі ол сенің пенальти сериясы кезіндегі жіберген қателігің өз командаңды жеңіске жету мүмкіндігінен айырғаны. Ал одан да жаман ауыр тиетіні сен жай ғана пенальтиден голды соға алмай қалып қоймай, оған қоса жарақат алып қалып 2 айдай уақытқа қатардан шығып футбол ойнай алмай қалуың. 2016 жылы Ағылшындар Кубогы лигасының финалында Манчестер Сити және Ливерпуль командалары кездескен болатын.
Ойынның негізгі және қосымша уақыты 1-1 есебімен тең аяқталып, пенальти сериясы орын алды. Ливерпуль ойыншылары 11 метрлік нүктеден 3 рет қатарынан мүлт кетті. Барлығы бразилиялық футболшы Лукас Ливаның пенальтиді орындауындағы қателігінен басталды. 29 жастағы футболшы пенальтиді орындай алмай қалып қана шектелмей, ол жарақат алып қалып, қатардан 7 апта уақытқа шығып қалды. Барлығы біз ойлағаннан да қиын ауыр болып шықты. Ешқашанда басқа біреудің пенальти тебу кезінде дәл осыған ұқсас жарақат алып қалғанын естіген емеспін, деп жеткізген болатын Юрген Клопп матчтың аяқталуынан кейін. Ал осымен біздің бүгінгі видеомыз өз мәресіне келіп жетті. Видео ұнаған болса лайктарыңызды басып, арнаға жазылып қолдай кетіңіздер. Келесіде кездескенше аман сау болыңыздар.